әйелімен бір кісі қырылысып қапты, екінші әйел алу мәселесінде. Сөйтіп, әйелі кухняда ыдыс жуып жатса, әйеліне барып, осы тақырыпты көтеріпті. Осы біздің арамызда қанша бала шағамыз бар? 5 бала шағамыз бар. Сен солардың қайсысын қаттырақ жақсы көресің? Бәрін жақсы көрем ғой. Қалай сол 5 балаңа деген махаббат сен жүрегіңе сыйып тұр деп. Енді Алла тағала бізді ананың жүрегі кең, балаға деген махаббаты бәріне жетеді, сондай қылып жаратты ғой десе, көрдің ба? Біздің еркектердің жүрегі де сондай. Сендердің жүректерің әлгі өрік сияқты, ішіне бірден сиятын болса, біздің жүрегіміз анар сияқты. Ішінде дәндері көп деп, сөйтіп, уағыз айтып жатса, әйел ашуланып кетіп, әлгі пышақты алып, күйеуіне соғып апты. Соны осы оқиғаны мысалға келтіріп, астына бір шейх жазып жатыр дейді. Жақсы дейді. Әлгі керекті тақырыпты дұрыс таңдап, даналықпен дұрыс айтты дейді. Мына кісі дейді. Бірақ уақытын, орынды дұрыс таңдаған жоқ, оны кухняда әлгі әйелдің қолында пышақ басқа тұрған кезде айтпау керек еді, оны басқа жерде айту керек еді дейді. Яғни оның ісі де даналыққа сай болмады. Сол үшін де адам уақытын дұрыс таңдай білу керек, орынды дұрыс таңдай білу керек. Әлгі болмаса әлгі еркек сияқты бекерге құрбан болып кетесің.